Сайлаушылар туралы қорытынды статистика ертең жарияланады, ал бірер сәт бұрын орталық сайлау комиссиясы алдын ала ақпаратты ұсынды. Сонымен соңғы көрсеткіш қандай? Айсима Нұрбайқызы баяндасын. Айсима, сіз эфирдесіз, қандай мәліметтеріңіз бар? Айсима? Я, Шерхан, сонымен елдегі ең маңызды саяси шара аяқталды. Тек шетелдегі қазақстандықтар әлі де уақыт айырмашылығына байланысты дауыс беріп жатыр. Сондықтан сайлаудың нақты қорытындысын айту әлі ерте. Тек алдын ала ақпараттармен бөлісуге дайынмын. Сонымен сайлаушылардың 54,19% дауыс берген, яғни 6,521,860 адам таңдау жасады. Өңірлер бойынша көш басында Қызылорда облысы тұр, 67,21%, екінші солтүстік Қазақстан, үштікті Жамбыл облысы түйіндеді. Ал белсенділігі ең төмен ол Алматы қаласы, небары 25,182%. Астана мен Шымкент қалаларда көп емес, сайлаушылардың 42-45% ғана сайлауға барған. Орталық сайлау комиссиясы сонымен бүгінгі жұмыстарын аяқтады, ал сайлаушылар туралы толық ақпаратты ертең жариялайды.